таңдау сізде. Енді жасыл ғой. Көктем, гүл дегендей. Жасыл. Ансандырған түйме қыз дейді. Москвада конкурсқа қатысқанымда, конкурстың алдында дирижер мен Александр Михайлов деген дирижер конкурсанттардың барлығына қарап, маған қарап, сізде қатысасыз ба деп таңғалған. Ойлады ғой деймін, біреудің сіңлісі келе салды деп. Жоқ, мен де қатысам деп, сол конкурста мен жеңіп шыққан барлығын. Бүкіл одақ конкурста. Жақсы. Жасыл есікті ашсақ, тамсандырған түйме қыз деп аталатын есіктің ар жағында не бар екен? Мәссаған. Орта қалдырақшы. Бұл ерекше... Я, золотой орфей, алтын орфей деді мен сол конкурста сандардың ішіндегі ең жасы. Жас жағынан да, бой жағынан да, келбет жағынан да ең жас орындаушы болғам. Бұл менің алғашқы халықаралық конкурсым. Бұл конкурста да мен үлкен тәжірибелі 40 елдің әншілері қатысқан конкурста осы гран-при дейді негізгі бас жүлдені жеңіп алғам. Алтын орфейдің қысқаша тарихы осындай. Жалпы мен Алматыға конкурсқа келгенде 75-ші жылы. Ол конкурста да мен ең кішкентай, ең жас орындаушы болғам. Сол кезде мен өмірімде бірінші рет үлкен эстрада симфониялық оркестрмен ән орындағам. Сонда конкурстың председателі Шәмші Қалдаяқ болған. Ол конкурс жеңістің 30 жылдық құрметіне. Құрметіне арналған конкурс және де патриоттық әндерді орындау керек болған. Сонда мен екі орыс әнін орындағам. Ол Григорий Пономаренконың «Снег седины» и композитор Диктің «Дым отечества» деген әндерін орындаған. Жақсы келді Сейіліптің «Ана туралы балладасын» орындаған. Сонда ол конкурсқа келгенде менің кішкентайлығым соншама, менің концерттік көлігімде болмаған. Мен сол өзім қандай көлікпен кидім, сол келдім, сол көлігіммен сахнаға шығып, сол конкурсты жеңіп алған 75-ші жылы. Нәтижесінде гран-при. Ол алғашқы Роза Қуанышқызының Алматыға алғаш сапары. Конкурсант болып келгенім, иә. Енді тамсандырған түйме қыз деп аталатын есіктің ар жағында қандай құпия бар, арнайы әзірленген материал бар? Көрсек. Маған бүгінгі сіздің сұрақтарыңыз, есіктеріңіздің барлығы жұмбақ болып отыр. Өзімде қызығып отырып, не болады екен анын артында деп. Жақсы, қарайық. Жаңғыз төбе станциясынан шыққан кішкентай ғана қазақтың қайсар қызының есімі азғантай уақытта бүкіл Орта Азияға танымал болды. Оның әндері кеңес одағының хит парадында жоғары орнынан көрініп, зор даусы жұртты тамсандырды. Она моя хорошая, родная сестренка. Ол менің ең керемет, әрі жақын бауырым. Өз елінің шын батыры, таңға жайып адам. Сахнаның патшайымы, 1975 жылма, әлде 74 жылма. Эстрада әншілерінің бүкіл одақтық байқау өтті. Менің ағам Батыр Закиров қазылар алқасының төрағасы болды. Бір кезде Роза Рымбаева Қазақстан деп хабарлады. Және ол сахнаға шығып ән айтқанда бүкіл көрермен есеңгіреп қалды. Батыр қалың шрифтпен 10 бал деп жазып, жанына үш леппелдісін қойды. Сондағы хабар таратушылар осы сәтті таспаға түсіріп алыпты. Ертеңінде Батыр Закиров Қазақстанның жұлдыз атанып кете жаздады. Бала кезден бәріміз куә бол айым деп қобыздың сарынымен әндетіп жүрдік қой. Ол кісіде біріншіден табиғат берген үн бояу ерекше. Мысалы, тыңдаған адамның жүрегіне жол салады, орын табады, жүрегіне түнейді. Ол кісі өте керемет анекдот айтады. Айтқанда да күлдіріп айтады. Екінің бірі олай айта алмайды. Роза апайымыздың қырғыз мәдениетіне деген құрметі өте ерекше. Ол дастархан басында отырғанда қырғыз мәдениетіне еңбегі сіңген адамдар туралы әдемі әңгімелер айтып отырады. Роза менің есімде ерекше даусымен қалды. Роза Рымбаева сахнаға шуағын шашқан күн секілді шығады. Ол шынында күн. Қанша жыл өтсе де еш өзгермейді. Өзім ол кісіге таң қаламын, ерекше құрметтеймін. Розаға денсаулық, шығармашылық, табыс тілеймін. Түркістанда. Спасибо, дорогая.
Со Роза Рымбаева болам деп атам екен деген ән хит болатын ол қызының. Сол қыздар мен аудада концерт ойнаймын жа өзімізді көрсең өрем болып. Сол кезде Роза Рымбаева болып шығып жа атам екен деп айтатынмын. Құс жол деген барға аспан аспан шайда яшақ деп осы әнге жақсы көреп соны айдам содан жа биік жер бар ғой. Жаса жаса ла-ла-ли-ла деп соған дауысым жетпейді. Түй мен қашан Роза Рымбаева қашан бола аламын мен бұл қараңызшы дауысы биік деп сөйтіп армандап ол кісі маған бір ертегі елінде басқа бір әлемде жүретін біз жер шарында емес бір басқа қол жетпес бір періштедей көрінетін ол кісі бір вокалистерге барып кәдімгідей дайындық сабақтарына қатысып жүреді былай қарасаң жасы 65-те де мен ойлаймын ойбай 60-ке 70-ке келсе де мына кісілер қалай кәдімгідей дайындықта жүреді бұл ойлаймын өнерге адалдық өзінің мамандығына адалдық және де мына халықтың алдындағы дауысқа деген жауапкершілік деп ойлаймын кәсібилік деген ұлтқа байлана ма менің ойымша біз қаншама дүние жүзіндегі жақсы жұлдыздарды білеміз. Біз көбіміз солардан үйреніп өстік қой. Себебі олардың кәсіби деңгейі жоғары болғандықтан, олар бізді өзіне қызықтыра білді, таң қалдыра білді. Содан кейін біз армандадық. Қашан мен өсіп сахнаға шығып, осы кісі сияқты жұлдыз болып ән шырқап тұрам деп. Сондан кәсіби шеберлік дегеніңіз ол өте маңызды сахнада. Сен кәсіби маман болғандықтан сен барлық қимылың, әрбір көзқарасың, әрбір нотаң, әрбір орындалған әнің дұрыс. Профессионально дейді ғой, кәсіби деңгейде шығып тұрады. Сол кезде ғана дұрыс нәтиже болады. Сол кезде сенің тыңдарманың саған сеніп, сенің жаңа жасап тұрған образыңа түгелдей соны қабылдап, әніңді қабылдап, бірден шырқап кетеді бірге сенімен бірге. Басқа осы музыкалық салада жүрген әртістер, замандастар, үлкен буындар, жас буындар бір-бірінің жетістігіне, бір-бірінің тырнақалды бір бағындырған биіктеріне қуана ала ма? Мен ойлаймын, біздің сахнада әрбір шырқап жүрген жұлдыздардың әрқайсының өзінің ерекше дауысы бар. Өзінің жеке орындаушы әні бар, өзінің тыңдарманы бар. Сондықтан біз бір-бірімізге қалай жарсамыз, біз бір-бірімізге орындаушылық мәнеріміз бөлек, мүлдем. Мысалы, Нағима Есқалиева, Мақпал Жұнысова, мен үш халық әртісіміз ғой. Үшеуіміздің де, былай айтқанда, направление дейді ғой. Бағыттарыңыз. Бағыттарымыз үш бөлек қой. Бізді қалай салыстырасыз? Мысалы. Сондықтан үшеуіміздің тыңдарманымыз да үш бөлек болуы мүмкін. Тыңдарманымыздың талғамы да бір-біріне ұқсамайды. Ұқсамайды. Сондықтан қалай бізді жарыстыруға болады? Салыстыруға болады деңіз? Салыстыруға болады. Болмайды. Мысалы, өзіміздің үлкен жұлдыздарымыз. Ермек ағаны кіммен салыстырамыз? Бибігүл апаны кіммен салыстырамыз? Әлібек Нешіпті кіммен, Қайрат Байбосыновты кіммен салыстырамыз? Ол әрқайсы жеке тұлға, жеке дарын, жеке жұлдыздар. Өзінің әніменен, өзінің дауысыменен, өзінің тыңдарманыменен, өзінің таңдап алған музыкасыменен келе жатқан. Мен жалпы конкурстарды алсам, мен 7 конкурсқа қатысқан әншімін. Қазақстанның атынан. Бірінші конкурсым Қазақстан конкурсы. Шәмші ағамыз президенті болған. 75-ші жылы. Иә, қалған конкурстардың екеуі бүкілодақтық конкурс, онда Қазақстанның атынан. Қалған 4 халықаралық конкурс Совет одағының атынан. Әлемнің қанша тілінде ән шырқадыңыз? Мен кез келген мемлекетке барса, міндетті түрде сол мемлекеттің тілінде бір әнді орындап шығуға тырысамын. Менің алғашқы Францияға 73-ші жылы барғам. Семей музыка училищесінің студенті болып жүріп, сол кезде Парижский гамен деген әнді орындаған. Жақында мен Қытай Халық Республикасына бардым. Ол жерге барғанда міндетті түрде бір Қытай әнін репертуарыма қосамын. Сондай менің дәстүрім бар. Германияға барғанда мен міндетті түрде неміс тілінде орындаған. Енді кезінде орындап кеткен әндерім ғой. Иә. Дәл қазір мен сізге өтініш айтқым келіп отыр. Иә. Алғашқы бағдарламасының студиясында біздің көрермендерімізге
жаңа сұрап отырған себебім сол, әлемнің қанша тілінде ән айттыңыз деп. Иә, рахмет. Жаңағы Қытай Халық Республикасы деп айтып қалдыңыз. Иә, осыдан бір жұма бұрын ғана болды. Сол әнді біз әлі естіп үлгермедік. Әдемен. Әдемен, лирикалық ән. Мен сахнада ән шырқап тұрмын, бірақ менің қасымда сен жоқсың. Деп аталар. Сен жетпей тұрсың маған деген, сол өзінің махаббатына арнап ән шырқап тұрған әншінің сондай көңіл күйі. Қазақ тілінде, орыс тілінде Роза Қуаныш қызының орындауында тыңдап жүрсіздер ғой, иә. Тыңдап жүрміз. Алғашқыда, алғашқы болсын, Қытай тілінде ән шырқап бере аласыз ба? Неге? Айтпасқа. Себебі бұл ең кейінгі барған мемлекетім, және де ең кейінгі орындаған әнім шетел тілінде. Қымбат көрермен, сіздерден шапалақ Роза Қуаныш қызынан Қытай тілінде әдемі ән. Қарсылайық, қосылайық. Ары қарай отырамыз ба? Отырамыз. Кеттік ендеше.